Qarağaşqa keskin berip türlü müsün jasaydı. Türkistandıq usta ayına 30 şaqtı kadesi hazırlep tabısqa kenelip otır. Tavarı sıranısta. Türkistan turistlerine qanday buyum qızıqtıraq, onu qalay hazırlaydı? Tolıraq әріптесім Нұрдәулет Сыздық tarqatıp aytsın. Ағаш ұстасы Ислам Салимбековтің кезекті туындысы сыйлыққа арналған тостаған сапалы бұйым жасау үшін қолөнер шебері қарағашты таңдапты. Себебі ағаштың бұл түрі өте берік келеді. Ұста ұлттық құндылықты өнім бетіне келістірген, сызба бойынша ойып, қосалқы бөлшектерін жасайды. Ең соңында оған лак жағады. Осылайша ол бір кәдесі жасау үшін 3-4 күнге жуық уақытын жұмсайды. Жасалған өнім соңғы тексерістен өтіп сауда орындарына жөнелтіледі. Наурыз айында Түркістанға келетіндердің қатары көбейеді. Соған сай сұраныс тартады. Десе де ағаш ұстасы шаһар нарығындағы кәдесилердің 80%-ға жуығы көрші мемлекеттердің тауары деп отыр. Осылайша табысын дені шетелге кетіп жатыр. Ал Ислам Сталинбеков бұл істе ақша көп дейді. Өзінің таза пайдасы айына шамамен 500 мың теңге екен. Turistlerle alın işe buyumlar jasap jatırmız. Onun içinde jalpı endi bağası bir 12 teñge köleminde bolat. Odan keyin yani suransta bolatın ana jılqa müsünü tört tülügimizge jatat. Yani tört tülük tüye bolu mümkün, jılqa bolu mümkün bolatta jasap jatırmız. Bunun da qarağasan jasaladı. Öndölü uaqtı bir 4-5 günde uaqt ketet. Jalpı bağası 22 teñge. Ұлттық өнерді ұлықтау үшін ағаш ұстасы ұстазға айналған. Бүгінде ол 30-ға жуық шәкірт тәрбиелеп үлгерген. Олардың арасында 14 жасағы Еділ Сұлтанбайұлы да бар. Мен бұл қолөнерге аптасына 3 рет келіп тұрамын. Өзбек келіп тұрамын десем де болады. Осы жерде достарыммен бірге келіп, қызықты әңгіме айтып, заттарымды жасап бітіріп қайтамыз. Алда осы оқудың дипломын алып, жеке ісімді жалғастырып, осы салада жалғастырсам деймін. Ислам Салимбековтің ендігі жоспары кәдесі түрлерінің санын арттыру. Нұрдәулет Сыздық, Медет Пірәлі, Түркістан 24.